Енді теріскелік дәрігерлер адамның жүрек ритмін қалыпқа келтіре алады. Ол облыстық кардиологиялық орталыққа жуырда ғана сатып алынған тың қондырғының арқасында мүмкін болып отыр. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 179 миллион теңге қаражат бөлінді. Жаңа аппаратпен бүгін теріскелік мамандар алғашқы отаны да жасап үлгерді. Ол қалай өтті? Толығырақ келесі бейнематериалда. Дәл қазір операция үстелінде 62 жастағы науқас жатыр. Дәрігерлер оның жүрегіне ота жасауда. Бұл операция америкалық тың қондырғымен орындалып жатыр. Науқастың жүрек ритмі бұзылған. Қазір бірінші науқастың жүрек соғысында бұзылу бар, экстрасистолия деп аталады. Сол қазір мына қондырғының арқасында сол экстрасистолияның қай жерден шығып жатқанын анықталып, сол ачақты күйдіру арқылы емдеу жолы жүргізіліп жатыр. Бұрын бұл науқастарды біз тек қана Астанаға болмаса басқа да ұлттық клиникаларға жіберуге мәжбүр болатынбыз. Бүгінгі күнге осы қондырғылардың арқасында бұл науқастар тек өзіміздің орталықта ем алып, операция жасалып жүр. Ота 1 мен 4 сағат аралығында жүргізіледі. Кейін науқас 3-4 күннен соң үйіне жіберіледі. Жалпы операцияның бұндай түрі шамамен 2 миллион теңге тұрады. Бірақ сырқат жандардың шығынын мемлекет өтейді. Бүгін жергілікті дәрігерлерге тың қондырғымен жұмыс істеуді үйретуге Чехия елінен инженер келіпті. Бұл қондырғының жүйесі эпиданстық өлшеу қағидасы бойынша жұмыс істейді. Науқасқа үш қан тама байланады. Оның көмегімен жүрек ішін үш ос бойынша бағдарлай аламыз. Сонымен қатар жүректің 3D моделі әзірленіп, компьютердің экранына шығады. Кейін сол арқылы барлық істі тындыруға болады. Қондырғыны қолданудың аса қиындығы жоқ. Чехия елінде бұндай аппараттың 15-і бар. Медицинасы озық мемлекеттер осымен жұмыс істейді. Қазіргі таңда электрофизиологиялық станция деп аталатын қондырғы ел аумағында бірде-бір өңірде жоқ. Тіпті Елордадағы ұлттық ғылыми медициналық орталықтағы аппараттың өзінде біздікіне қарағанда мүмкіншіліктер аз. Бұны облыстық кардиологиялық орталық мамандарына шеберлік сыныбын өткізіп жүрген астаналық мамандар растап отыр. Орталыққа тың қондырғының орнатылуы облыстағы медицинаның дамуына үлкен серпіліс береді. Енді осы аппараттың арқасында жергілікті мамандар операциялар жасап шеберліктерін шыңдайды. Мен Қазақстанның өзге де қалаларында болдым, бірақ бұндай қондырғы ешқайда жоқ. Ертеңдері біз жаңа қондырғының көмегімен күрделі әртүрлі оталарды жасайтын боламыз. Айта кету қажет, тың қондырғының көмегімен енді 10 науқасқа ота жасау жоспарланып отыр. Ал жалпы бүгінде жүрек қан тамыры жетіспеушілігі бар науқастың әр үшіншісінің жүрек соғысы бұзылған болып есептеледі. Рядшони Владимир Баровков, муниципалдық телеарна.